6 жасқа толмаған балаларға арналған фильм. Көңілді қалалар, көңілді далалар, бір жолды табалар, көңілді балалар. Ойнаймыз, ойнаймыз, ойынға тоймаймыз, маманды қандай көп біреуін таңдаймыз. Өзіме осында үлкен үй салып алам. Онда маған да салып берші. Жәрәйт, саған неше қабатты үй керек? Маған екі қабатты үй керек. Онда бүгін құрылыс алаңына барып қайтайық. Құрылыс алаңына келгенде ең алдымен қауіпсіздік ережесін сақтау керек. Жәрәйт, ал құрылысты неден бастаймыз? Үй салғанда алдымен оның іргетасын қалайды. Иә, іргетасын цемент пен қиыршық тастың қоспасынан жасалған бетоннан құяды. Дұрыс айтасың, алдымен оның қалыбын әзірлеп, соған сен айтқан бетонды құяды. Іргетасын бері кетіп құйып, кірпіштерді түзу қылып, үйдің шатырын су өтпейтіндей жабу керек. Бұл жерде де әр салаға маманданған адамдар болады. Құрылыс саласын жетік меңгерген адам құрылыс бастығы қызметін атқарады. Сосын кірпіш қалаушы, сылақшы, ағаш шебері сынды мамандар бар. Ал ешқандай мамандықты меңгермеген адам қарапайым жұмысшы болады. Едіге, бізге осындай зәулім, жылы, жайлы салып бергенің үшін құрылысшыларға рахмет айтайық. Иә, оның дұрыс. Мен де өскенде құрылысшы болам деп шештім. Айтпақшы, маған берген уәдеңді ұмытпа, едіге. Зәулім үй салып берем дегенсің. Солай деп пем? Есімде жоқ. Едіге! Көмектесіңдер!